Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ғылыми фантастика бөліміндегі ертегілердегі ғылыми қиял арналары деп аталады. Біз бүгінгі сабағымызда мәтін бойынша проблемалық сұрақтар құрастыруға, сонымен қатар сөйлем соңында және сөйлем ішінде қойылатын тыныс белгілерін дұрыс қолдануды үйренеміз. Сабағымызды бастамас бұрын балалар, алдарыңыздағы суретке назар аударыңыздар. Бұл суретте нені байқадыңыздар? Өте жақсы балалар. Бұл ертегілер. Бүгінгі қозғайтын мәселеміз ертегілер болмақ. Соның ішінде қиял ғажайып ертегілері туралы сөз қозғаймыз. Ертегіде адам баласына зорлық-зомбылық жасап, әлімжеттік көрсететін күшке қарсы тұратын кейіпкерлердің образы шынайы өмірде болмаған қиял ғажайыптардың көрсеткіші. Ертөстік ертегісіндегі қиял ғажайыптар ғылыми фантастиканың бастау көзі. Атса мылтық өтпес, шапса қылыш өтпес, қабырғасында қаяу жоқ, омыртқасында буын жоқ батырлар. Ұшқан құстың қанаты күйетін, жүгірген аңның табаны күйетін, жер бетінде темір етігінен теңгедей қалатын, темір асасына тебендей қалатын ауыр сапарлар. Ең сақ құс сауысқанның құйрығын сездірмей алып, бірінікін біріне ауыстырып кигізетін сиқыршы. Екі аяғына қазандай, екі қара тасты байлап алып, аң жүйрігі киіктерді матап жүрген желаяқ. Жердің асты-үсті мен алыстағы жақындағы хабарды түгел тыңдай алатын сақ құлақ. Күш қайраты бойына сыймай, алып тауларды көтеріп, орнын ауыстыра алатын таусоғар. Бәрі де ғалым Қажым Жұмалиев айтқандай, сонау ерте заманда халықтың тәтті қиялынан туған, ежелден арман еткен нәрселері. Халықтың тілегі, арманы адамның табиғатты өзіне бағындыруы, адамның күшті болуы, оның қолынан не де болса келетіні болу болса, ертөстіктің образы сол тілек пен арманның сәулесі. Ал енді балалар, бірінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Осы көрген бейнероликтегі көтерілген мәселе бойынша проблемалық сұрақ құрастырыңыздар. Берілген тапсырманы дұрыс орындадыңыздар деп ойлаймын балалар. Енді мені сұрақтарымен салыстырып көріңіздер. Ал енді балалар, әдеби тіл нормасындағы бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз тыныс белгілер. Тыныс белгілері автордың ойын дәл, түсінікті, тиянақты етіп жеткізуде нақты рөл атқарады. Біз жазба тіліндегі тыныс белгілері дұрыс қойылмаған болса, айтушының көңіл күйі мен айтылмақ ойын өз дәрежесінде қабылдай алмаймыз. Тыныс белгілері туралы ілім пунктуация, латын тілінен аударғанда нүкте деп аталады. Әрбір тыныс белгісі сөйлемнің мағынасын айқындаушы көрсеткіш. Сондықтан бір тыныс белгісінің орнына екінші тыныс белгісін қоя салсақ, бір сөйлемнен әлденеше мағына ұғынылатынын түсіну керек. Сөйлем құрамында кездесетін тыныс белгілері сөйлем ішіндегі кей сөздердің мағынасын, қызметін, қолдану себебін даралап, ерекшелеп көрсету қызметін атқарады. Ойдың кімге бағытталғандығын немесе автордың көзқарасын белгілі жайтты санамалап, дәлелдеп, түсіндіре отырып жеткізу мақсатын көздейді. Ал енді балалар,
Екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Сіздерге ұсынылған мәтіннен даралаушы және ерекшелеуші тыныс белгілерін тауып, топтастырып жазыңыздар. Тапсырманы мұқият орындаңыздар, балалар. Ал енді, балалар, сіздер тапсырманы дұрыс орындады деп сенемін. Енді менің жауабыммен салыстырып көріңіздер. Сабақтың соңында айтарым, балалар, ертегідегі қиялдан туған заттарды қазіргі заманда жасап шығару үшін бізге тек қиял емес, сонымен қатар өнер, еңбек, білімнің де қажет екенін белгілі. Әрдайым ерінбей еңбектеніп, білім алсақ, әлі де шығар биігіміз бен алар асуымыз көп болатынына сенімім мол. Мен бүгінгі сабағымды Ыбырай Алтынсариннің «Өнер білім бар жұрттар» өлеңімен қорытындылағым келіп отыр. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құр арбаны 1000 шақырым жерлерге күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды. Мал істейтін жұмысты отпен суға түсірді. Отынсыз тамақ пісірді. Сусыздан сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай. Осымен, балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.